Мына биылғы 1 май мерекесімен несімен құттықтаймын және де мына Өскемен Дос-Мұқасан ансамблінің көрсетіп жатқанына қуаныштымын. Бұндай іс шаралар, мейрамдар негізі жиі болып тұрса, біз соған қуаныштымыз. Халық осындай кезде демалып, жарақаттанып қалады жастарымыз. Біз де өзіміз жас кезінде осы Дос-Мұқасан ансамблінің әндерімен тыңдап өскен адамдармыз. Соны қазір еске, бізге жастық шағымыз еске түсіп нетуге болады. Кино өзіме қатты ұнады. Осындай керемет туындылар түсіріле берсін қазақ елімізде. Енді бұл Дос-Мұқасан деген аты аңызға айналған ансамбль. Бұны біз ғана емес, болашақ жас ұрпақ та көріп өскені дұрыс деп ойлаймын. Енді өзіміз бұл кісілердің әндерін, жүріп өткен жолдарын көріп өстік. Осындай керемет туындылар түсіріле берсін. Қазақ елі аман болсын. Бүгінгі Бірлік күні құтты болсын.